Қазақстандық өнерпаздар талантымен еуропалықтарды тамсантты. Бельгияда өткен бүкіләлемдік фольклорлық би фестивалінде 11 елдің бишілерімен бірге Номад хореография академиясының студенттері де өнер көрсетті. Сегіз бен 18 жас аралығындағы таланттар көптің назарына қазақ даласының аңызы спектаклін ұсынды. Махаббат пен мейірімге толы қойылымда қазақ қыздарының батырлығы, халқымыздың салт-дәстүрі мен қонақжайлығы кеңінен көрсетілді. Сырға толы ұлттық аспаптардың қоңыр үні, көздің жауын алатын ұлттық киімдер бельгиялықтарды тәнті етті. Талантымен тамсантқан шеберлердің өнеріне көпшілік қошеметті жаудырды. Бұл өзгеден ерек спектакль. Хореографиясы сиқырлы. Хореограф Айна Гүлханымның балалармен керемет жұмыс істегені көрініп тұр. Жас таланттардың сахнадағы әр қимылы денемізді тітіркендірді. Мәдениеттеріңізбен етене танысуға мүмкіндік алдық. Баланың туғанынан ер жетіп үйленген тойын тамашаладық. Ғажап қойылым үшін көп рахмет.